ақша жинап тағы тас төсеген едік, интернеттің кабелін көмуіміз керек деп тағы да тасымыздың тасталқанын шығарды. Сонымен сөйтіп жүргенде 6 жыл өтті міне. Шәкіров көшесінің тұрғындары осылайша 20 жылдан бері тегіс жолға жете алмай келеді. Шағал тасты жыл сайын қалтасына шығарып төсегенмен оның да қызметі көпке бармайды екен. Себебі сайда орналасқан Шәкіровке жоғарыдағы өзге көшенің жаңбыр қарсуы жиналады. Салдарынан тұрғындарға белуардан батпақ кешуден басқа амал жоқ. Асфальт керек, мына бала шағамыз қиналмасын, мен сияқты инвалидтер қиналмасын. Міне мына кісі инвалид, мен де инвалидпін. Өлетін болдық, шынын айтқанда өлетін болдық. Не деген сұмдық бұл? Қаланың қақ ортасында отырып осындай батпаққа батып тұрған. 1,5 шақырымға созылған көшенің жырын айтып тұрғындар Абай ауданының әкіміне талай барған, бірақ ондағылар жұртты жұмысымен емес, шығарып салма жылы сөзімен жұбатып келеді екен. Құрғақ уәдеге тойған тұрғындар аудан әкімдігі мен автомобиль жолдары басқармасын енді іске кіріссе дейді. Осы 20 жылдан бергі әңгіме осы. Ойбай, жәке қатырамыз келесі жылға кіреді. Асфальт бастайды, сәл тұра тұрмыз дейді, ал одан бері айтып отырмын ғой мені. Құр бос уәде ғой. Самал 2 шағын ауданындағы мәселе сапасыз жолмен ғана шектелмейді. Тұрғындарды тағы қоғамдық көлік проблемасы мезі еткен. Ауданға бар жоғы 2 бағыт қатынайды, оның екеуі де шағын автобус. Бюджетке ұсыныс енгізілді, алайда қазіргі таңда қаржы қаралмады. Кезекті бюджеттік отырысында кезекті сессияға тағы да ұсынамыз. Көп көлік маршруттарының схемасы өзгереді. Сол кезде осы Самал мөлтек ауданында схемасы қарастырылатын болады. 20 жыл сабыр сақтаған самалдықтарға тағы біраз батпақты жолмен жүруге тура келеді. Себебі жобалық сметалық құжатты енді дайындап болған басқарма өкілдері бюджеттен бөлінетін қаржыны күтіп отыр. Оның қашан берілетіні бір Құдайға аян. Назерке Күбасова, Амантай Әуелбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.